Саламатсыздар ма? Бүгінгі лекция тақырыбы реакторларда жылу алмасу жүргізуге арналған құрылғылар. Реакторлардағы оптималды температуралық режимді ұстап тұру үшін әртүрлі әдістер және әртүрлі құрылғылар қолданылады. Бұл гомогенді реакцияларды жүргізгенде салыстырмалы жеңіл шешіледі. Мысал ретінде идеалды араластыру режимінде жұмыс жасайтын политропты реакторды айтуға болады. Реакторда жылу реактор қабырғасы арқылы немесе реактордың ішінде орналасқан салқындатқыш элементтер көмегімен шығарылады. Гетерогенді каталитикалық процестерді жүргізу кезінде оптималды температуралық режимді ұстап тұру күрделі болады. Бұл кезде оптималды бір белгіленген температура болмайды. Температуралық тізбек орналады. Процесті жоғары температурада бастау керек, содан соң айналу дәрежесі артқан сайын температураны төмендету керек. Оптималды температуралық режимді орнатуға бірнеше әдіс қолданылады. Адиабаталық процестер үшін кеңінен тараған әдіс келесідей. Процесс бірінші сатыдан, әрбір сатыдан кейін реакциялық қоспаны салқындату арқылы жүреді. Кеңінен тараған сөре типті контактілі аппаратында оптималды температуралық режимді қамтамасыз ету әдісін қарастырамыз. Мұндай аппаратта қайтымды экзотермиялық реакцияларды жүргізу үшін газ тәрізді реагенттер алдын ала барлық жылу алмастырғыштан өтеді. Онда тұтыну температурасына дейін қыздырылады. Содан соң контактілі массаның бірінші қабатына келіп түседі. Ол екінші суреттегі бірінші нүкте. Бұл жерде химиялық реакция жүреді және жылу бөлінеді. Нәтижесінде катализатор қабатында айналу дәрежесі және температура жоғарылайды. Суреттегі бірден екі сызығы. Катализатор қабатында ығыстыру режимі пайда болады, процесс адиабаталық. Катализатордың бірінші қабатынан шығатын ыстық газ жол алмастырғышта салқын бастапқы реагенттермен 2-ден 3-ке сызығы салқындатылады және катализатордың екінші қабатына барады. Бұл ол суретте 3 деген нүктемен белгіленген. Содан соң әрбір қабатта бірінші қабатындағыдай осы процестер қайталанады. Катализатор қабаттары биіктігімен ерекшеленеді. Олар бірінші қабаттан соңғысына дейін артады. Бұл әрбір сатысында реагенттердің болу уақытын арттырады және химиялық реакция жылдамдығының теңдеуін өтейді. Химиялық реакцияның жылдамдығының төмендеуі газда бастапқы реагенттердің концентрациясын төмендеуімен және бірінші қабатынан соңғысына дейінгі температураның төмендеуінен болады. Мұндай контактілі аппараттарда температуралық режим оптималды болғанымен, бірақ соған жақындайды. Реактордағы температура оптималды температуралық сызығының қасында болады. Екінші суретте лот деп жазылған. Және реакторда неғұрлым саты саны жоғары болса, соғұрлым режим оптималдыға жақын болады. Катализатордың қабаты қозғалмайтын және салқын реагенттерді қабат арасынан берілетін сөрелі реакторында температуралық режим оптималдыға жақын болады. Бірақ X стимулады F атты тәуелділік сипаттамасы жыл алмастырғышта газды салқындатудан басқаша болады. Тұтыну температурасына дейін қыздырылған газ тәрізді реагенттер катализатордың бірінші қабатына түседі. Ол бірінші нүкте. Бұл жерде айналу дәрежесі және қоспаның температурасы артады. Бірден екіге дейін сызық. Бірінші және екінші қабат арасында салқын реагенттер беріледі. Қоспа температурасы төмендейді, бірақ бір уақытта айналу дәрежесі де төмендейді, себебі реакциялық қоспаға әрекеттеспеген таза реагенттер беріледі. Ол 2-ден 3-ке дейін сызық. Содан соң салқындатылған реакциялық қоспа екінші қабатқа беріледі. Онда бірінші қабаттағыдай процесс қайталанады. Көбіне қажетті температуралық режимді орнату үшін әртүрлі аппараттардың комбинациясы қолданылады. Әрбір қабатынан жылу шығарылатын жасанды қабаты бар сүрелі аппаратты қарастырайық. Жасанды қабатында араластыру режим орнатылады. Сондықтан айналу дәрежесінің және температураның өзгеруі катализатордың әрбір қабатынан кірісінде секірмелі болады. Ол бірінші нүкте. Бірінші қабатқа газдың кірісі,
нүкте 2 бірінші қабаттағы газ, нүкте 3 екінші қабатындағы газ. Құбырлы реакторда оптималды режим жылуды үздіксіз арқылы шығарып тұрады. Ол келесі суретте көрсетілген. Бастапқы салқын реагенттер құбырлы реактордың құбыр аралық сақиналы кеңістігіне беріледі, және ыстық құбырлар бетімен жанасқан кезде тұтану температурасына дейін қыздырылады. Нүкте 1. Құбыр аралық кеңістіктің шығысында реагенттер катализатор қабатынан өтеді. Басында олардың температурасы химиялық реакция жылуы нәтижесінде жоғарылайды, 2-ден 3-ке дейінгі сызық және максимумға жетеді. Содан соң реакция жылдамдығының төмендеуі нәтижесінде ол да төмендейді. Соңғысы бастапқы реагенттердің концентрациясының төмендеуінің әсерінен болады. Бұл кезде жылудың төмен мөлшері бөлінеді. Реактордың төменгі бөлігіндегі жылудың шығару интенсивті болып қалады. Себебі келетін реакциялық қоспаның температурасы төмен болады, және температура өзгеруі жоғарылайды. Назарларыңызға рахмет.